Бүгін президент Ақордада Total Energy мұнай-газ концернінің басшыларын қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев француз кәсіпкерлеріне ілтипат білдіре отырып, Никола Теразды Total Energy барлау және өндіру компаниясының басшысы қызметіне жаңадан тағайындалуымен құттықтады. Тараптар жаңартылатын қуат көздері саласындағы жобаларды жүзеге асыруға ерекше назар аударды. Сонымен қатар кездесуде Қашаған және Дұнға кен орындарындағы мұнай өндіру көлемін арттыру мәселесі көтерілді. Total Energies компаниясы жаңартылатын қуат көздері саласында өте белсенді жұмыс істеп жүр. Қазірдің өзінде Қызылорда және Жамбыл облыстарында екі күнде электр станциясының құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. Сондай-ақ қуаты 1 гигаватт болатын жел энергетикасы кешенінің құрылысы туралы меморандумға қол қойылды. Президент мырза, сіздің қабылдауыңызда болу біз үшін үлкен құрмет. Бүгін сізге Total Energies компаниясының басшысы Никола Теразды ресми түрде таныстырғым келіп отыр. Мен бұл қызметте 8 жыл отырдым. Сондықтан бүгін қол қойылған жел энергетикасы кешенінің құрылысы туралы меморандумның қаншалықты маңызды құжат екенін жақсы білемін.